Биыл мемлекеттік қызметте жұмыс істеуге ниетті 400-ге жуық адам іріктеуден өтті. Конкурс жаңа жүйе бойынша жүзеге асты. Бұда жүйе наурыз айында пилоттық режимде іске қосылған, оның ерекшелігі қандай? Тілші тарқатады. Наурыз айында қызмет жүйесінде мемлекеттік қызметке іріктеудің жаңа тәсілі іске қосылды. Пилоттық жоба бос жұмыс орындары үшін жарияланған конкурстың ашықтығын қамтамасыз етеді. Оған азаматтар онлайн өтінім бере алады, сонымен қатар тестілеуден де қашықтан өтуге мүмкіндік береді. Пилоттық жобаның өз ерекшелігі бар. Онда адами факторды болдырмау үшін кандидаттарға арнайы ID номер беріледі. Яғни үміткерлердің жеке деректері өздеріне ғана мәлім, ал басқаларға қолжетімсіз. Біздің қызмет порталымыздың сыртқы формасын аштық, яғни онлайн тұрғыда қатыса беруге болады. Қызмет порталы ол ішкі өзінің жұмысын атқарып келді. Біз оны әлі де жетілдіріп жатырмыз. Жобаны жүргізудегі мақсатымыз бұл мемлекеттік қызметке кіруді онлайн өткізу, яғни тест орталықтарына бармау, адами факторларды азайту. Мамандардың айтуынша, жаңа жүйені іске қосу арқылы бірнеше мәселенің түйіні тарқаған. Мәселен, қазір қағазбастылықтан арылуға ерекше көңіл бөлініп отыр. Бұған тек цифрландыруға көшу арқылы қол жеткізуге болады. Здесь мы можем наглядно продемонстрировать. Цифрландырудың тиімді тұсы көп. Мысалы, кандидаттың жеке нөмірі болғандықтан оның деректері басқаларға қолжетімсіз. Үміткер тестілеуді сәтті аяқтап, жұмысқа қабылданса, артық сұрақ туындамайды. Яғни цифрландыруға көшу адами факторларды жояды деп айтуға негіз бар. Биыл мемлекеттік қызметтегі бос орындар үшін 700-ден астам конкурс ұйымдастырылған. Оған 4,5 мыңға жуық азамат қатысуға ниет білдірді. Алайда оның 378 ғана іріктеуден өтті. Айта кету керек, өткен айдан бастап президенттік жастар кадр резервіне іріктеу басталды. Бір айда 30 мыңнан аса адам өтінім беріп, тек 6 мың үміткер екінші кезеңге жолдама алды. Бізде коворкинг бөлмесі бар, онда түрлі тақырыпты кеңінен талқылай аламыз. Агенттіктің есігі жастар кадр резервінің мүшелеріне айқара ашық. Қазіргі таңда министрліктерге ұсыныстарымызды жолдап, әрбір туындаған проблеманың шешімін табуға бірге жұмыс істейтін дәрежеміз бар. Қазір бұл саланы дамытуға күш салынып жатыр. Биыл мемлекеттік қызмет көрсету процестерін жетілдіруге бағытталған 250 ұсыныс әзірленіп, 33 түзету енгізілді. Бұл нормативтік құқықтық актілердегі қайшылықтарды жоюға мүмкіндік беріп отыр. Альмира Оразбай, Серік Қоңырбаев, Хабар 24.